Құрметті тыңдармандар, бұл дұрыс сөйлейік атты бағдарламалар циклы біздің сұрағымызға жауап беретін тіл маманы Анар Мұратқызы. Анар ханым, енді грамматикалық қателер жайлы айтсақ. Мен өз басым мысалға жеке сауал жолдағым келіп тұр. Мерекеңізбен деген дұрыс па, әлде құттықтаймын деген дұрыс па, әлде құтты болсын деген дұрыс па? Сіз осы тақырыпқа қатысты сама жақсы байқадыңыз. Бұл сұрағыңыз нағыз грамматикалық қателерден табылады. Өйткені қазақ тілінде құттықтаудың формасы грамматикалық жағынан алғанда үшінші жақтың бұйрық-райы дейміз, енді сондай формамен келеді. Мысалы болсын, орындалсын деген сияқты формамен аяқталады. Ал енді мерекеңізбен, туған күніңізбен деген формалар қазір бізде көп тарап бара жатыр, әсіресе жастардың тілінде. Бұл орыс тілінен тікелей аударылған, бұны енді тілтанушылар калька дейді. Жалпы тілдегі калька ол тілдің өзінің нақышын бұзады, бедерін құртады. Тілдің өзіне ғана тән ерекше суреттерін, бояуларын көмескілендіріп жібереді. Сондықтан қазақша құттықтауда осы болсын формасын қолданған жақсы, әсіресе құтты болсын формасын. Мысалы, туған күнің құтты болсын, жаңа жыл құтты болсын, мереке құтты болсын дегеннен артық құттықтау жоқ. Ал енді осыны кішкене аралықта бір орташа нұсқасын айтып, құттықтаймын деген формамен де келтіреді. Сізді жаңа жылыңызбен құттықтаймын деп те қолданады. Бұл да қазір дәстүрге айналып кетті. Алайда қанша дегенмен біздер тілтанушылар тілдің осы этномәдени сипатының сақталуын жақтаймыз. Сондықтан қазақи құттықтаулар жаңағы мен айтып кеткендей, мереке құтты болсын, қоныс құтты болсын, бағар көбейсін деген сияқты осындай жаңа тілек формасына ұқсас болады. Орнымен қолданылған жөн. Осыларды қолданған абзал. Осыларды насихаттап, үгіттеп, осылардың беделін арттырып, осыларды бренд сөздерге айналдырған дұрыс деп ойлаймын құттықтау жүйесінде. Енді мына грамматикалық қателерге ерекше тоқталғым келіп тұр, өйткені қазір мына ауызша сөзде осыларға көп жол беріп жатқан сияқтымыз. Тіпті олардың жазба тілдегі көріністері де көрініп тұрады. Мысалы, көбісі келді, көбілері келді деген қолданыс жазба тілде де жүреді, ауызша тілде де осылай айтып жатамыз. Бұл енді дөрекі қате, өйткені көп деген сөздің өзінде көптік мағына бар. Оған апарып тағы да көптік жалғаудың қажеті жоқ, көбілері келді дегендегі. Ал енді көбісі дегендегі, көбі деген сөздің өзі тәуелденіп тұр. Көп, көбі. Енді оған апарып оны қайтадан тәуелдеп көбісі дейміз. Көбілері. Деген тәуелдік жалғауы көп, көбі. Мысалы, оқушылардың көбі сабаққа келді. Енді осыны апаратта өзі тәуелденіп тұрған сөздің үстінен тағы да тәуелдік жалғауын жалғайды. Көбісі деп, оқушылардың көбісі. Сондықтан көбісі деген қате қолданыс, сақ болу керек, көбі деп қолдану керек. Грамматикалық қателердің ішінде тағы да бір құлаққа түрпідей тиетін ауызша сөзде мынандай үде деген, үде, уда деген формалар қазір көбейіп баратыр. Осы формалар орыс тіліндегі ожидается деген сөздің аудармасы. Мысалы, Алматыда бүгін жаңбыр жауады деп күтілуде деп дикторларымыз теледидардан айтқан кезде, сол кісілер осы отырып алып жаңбырды күтіп отырғандай болып көрінеді де, күтілуде деген. Негізі дұрысы қалай? Дұрысы, Алматыда бүгін жаңбыр жауады, немесе жаңбыр жауы мүмкін. Жауын жауы ықтимал деп жатыр. Немесе жауын жауы ықтимал. Иә. Алматыда бүгін жауын жауады деп хабарлайды метеорологиялық орталық деген сияқты формалармен беру керек. Ал деп күтілуде деген ол біздің грамматикалық осы грамматикалық жүйемізге мүлде қайшы келетін қолданыс. Сол сияқты бізде мысалы грамматика туралы, өзіміздің төл тіліміздің грамматикасы туралы айтқанда, тыңдармандарымыз үшін қызық болсын. Этнограмматика деген ұғым бар. Қазақ тілінің өзінің орыс тіліндегі жоқ грамматикалық категориялар бар. Мысалы, сыпайылық деген үлкен категорияны жеткізетін грамматикалық құралдар бар. Соның ішіндегі бір ерекшелігі сілтеу есімдіктерін қолдануға тура келетін кезде, мысалы, сыпайылық танытатын жағдаятта үлкен кісілерге қатысты айтып отырмын. Мысалы, үлкен кісілерге қатысты сілтеу есімдігін қолдануға тура келетін кезде, оны жалаң түрде қолданбайды қазақтар. Ол ақсақал демейді, ол кісі ақсақал дейді. Мына кісі менің әкем дейді, мына кісі менің анам дейді, мынау менің әкем, мынау менің анам деп сілтеу есімнің жалаң қолданбайды. Осы бір үрдісті тоқтату керек сияқты, өйткені оқулықтарды қазір бірінші сынып оқушысына арналған оқулықтың өзін ашсаңыз, мынау әкем, мынау әжем деп
сілтеу есімдігін өзін жалаң қолданады, сонда оны біртүрлі дөрекі құлаққа естіледі. Сыпайылық категориясының жұрдай болып тұрады ана құрылым. Сондықтан тілдегі осындай грамматикалық қателерді де ескерген абзал. Енді осы ұлттың менталитетімен байланысты қалыптасады ғой тілдегі кез келген сөз. Соған қатысты тағы да бір мысалды айта кетейін. Әдетте осы көп қолданылады. Мысалы, сен нешінші автобусқа отырасың дейміз. Сен қай аялдамадан шығасың дейміз. Осы қолданыс қалай ойлайсыз, Самат, сіздің ойыңызша дұрыс па? Менің ойымша дұрыс емес ең. Иә, сіз дұрыс айтасыз. Сіздің өзі тілдік сезімталдығыңыз өте жоғары екен. Және ұлттық тәрбие көрген бала екеніңіз көрініп тұр. Өйткені қазақта көлік ол қашанда жылқымен, атпен ассоциацияланады. Сондықтан автобус болсын ол, мейлі ол жай ғана жеңіл көлік болсын, бәрібір біз оған атқа мінгендей мінеміз, бәрібір біз оған аттан түскендей түсеміз. Сондықтан автобусқа міну, автобустан түсу деп қолданған мынау қазақтың өзінің төл грамматикасына, төл түсінігіне әбден сәйкес болады. Егер солай айтсақ, қателеспейміз. Бәрекелді, көп рахмет Анар ханым. Вики білім қоғамдық қоры. Қазақстан Республикасының Мәдениет және спорт министрлігі тілдерді дамыту және қоғамдық саяси жұмыс комитеті тапсырысы бойынша дайындалған. Алматы қаласы, 2015 жыл.